Армысыздар, аса қадірменді көрермен қауым, Қазспорт арнасы, Қазспорт қонағы бағдарламасының бүгінгі мейманы Қазақстан Республикасы Қазақ күрес федерациясының бас хатшысы Бағдаулет Сәбит. Бағдаулет мырза, мына бүгін енді біздің қонақжай студиямызға қош келдіңіз. Қазақ күресі бұл енді ұлттық спорт түрі, төл өнеріміз әрқашанда біздің басты назарда. Бүкіл халық енді қазір көз тігіп отырған бұл әрине мынау қараша айының 11 мен 14 аралығында Қызылорда қаласында өтетін Қазақ күресінен Қазақстан Республикасының чемпионаты, яғни ересектер арасында. Биылғы сол сынға дайындық қалай болып жатыр? Федерация тарапынан қандай игі істер атқарылып жатыр? Иә, сөзіңіз орынды. Біріншіден осы бағдарлама шақырғандарыңызға үлкен алғысым білдіремін. Ол жарыс жылдың ересектер арасындағы ең маңызды жарыстардың бірі. Өйткені сол чемпионаттың нәтижесінде біз ұлттық құраманың балуандарын іріктейтін боламыз. Ол Қызылорда қаласында қараша айының 10-14 аралығы өтеді. Ол жарыстың биылғы ерекшелігі біз оған спортта мүмкіншілігі шектеулі жандар, яғни көз көрмейтін азаматтар арасында да пара қазақ күресінен Қазақстан Республикасы чемпионаты деп кіргізіп отырмыз. Ол қосымша күнді алмайды, қыздар күресетін күні сол пара қазақ күресінің балуандары да күресетін болады. Яғни жарыстың соңғы күні? Жарыстың соңғы күндері өтеді. Биыл командалық бәсеке өте ме Қазақстан чемпионатында? Командалық бәсеке де өтеді. Оның ішіне біз қыздарды да кіргіздік. Командалық бәсекенің бір қызықтығы ол бір адамға ғана шешілмейді. Ол командамен шешіледі. Ол жерде жігіттердің, қыздардың эмоциялары ол бүкіл халықтың көз айымына айналады деген үміттеміз. Ал дзюдодағы тәжірибеде аралас бола ма, жоқ қыздар бөлек, жігіттер бөлек күреседі? Жоқ, қыздар бөлек, жігіттер бөлек күреседі. Дзюдоның тәжірибесі енді олимпиадалық тәжірибе ғой. Олар араласатын шығар мүмкін. Біздікі қыздар қыздармен, ұлдар ұлдармен деген жалпы қағидамыз бар. Сіздер жалпы тіпті ана қыздарды кілемге шыққанда төс қағыстырмайтын тастадыңыз ғой, қыздарға деген бұл құрмет көрсетіліп. Қыздар төрешілерімізде қыздардың қолын ұстамай деген сияқты, ол біздің қазақтың қыздарына деген құрметінің белгісі деп ойлаймыз. Өте орынды нәрсе. Жалпы мынау енді жаңадан жаңашылдық еніп отыр, сурды олимпиада. Оларда жергілікті жерлерде іріктеу жүрді ме, жоқ бұрын қазақ күресінен айналысқан балалар келіп күресетін бола ма? Бұл жерде біз тарих қазақ күресі тарихына тұңғыш рет өткізгендіктен бұл жерде ешқандай іріктеусіз бәріне кез келген қатысушы, оның әрине көзіндегі инвалидность дейді ғой, сонда мүгедектігі анықтайтын санатын жайында құжаты болса келіп күресуге мүмкіншілігі бар, бірақ жаңағыдай дәрігердің арнайы рұқсаты болу керек. Жалпы енді биылғы Қазақстан чемпионатына әр облыстан қанша спортшы жіберіп отырсыздар? Сіздерден бұрынғы көрсеткіш бойынша жіберетін әдіс сол қалды ма? Көрсеткіш бойынша жіберу әдісі соңғы 3 жылдықтың ішінде алынып тасталды. Біз қазір әр салмақтан 3 спортшыдан жіберу. Қай облыс болсын? Қай облыс болсын? Өйткені қазақ күресімен қазір министерствоның статистикасына қарасақ 108 мың адам айналысады. Өте жоғары көрсеткіш қой. Ал енді біз әрқайсысына шектей беретін болсақ, ол қиянат болады деп ойлаймын. Сол себептен 3 спортшыдан әр салмақтан әр өңірден келуге мүмкіншіліктері бар. Жарыс өткізіп жатқан аймаққа 4 құрамдан, яғни бір салмақта 4 спортшыдан көрсетеді. Бір салмақтан 4, олардың да жаңағыдай қызықтыру мақсатында. Қазір жарыс өткізу өзіңіз білесіз, оңай емес, олардың да қиыншылықтары бар деген сияқты. Сол себептен оларға бонус ретінде мүмкіндік беріп отырсыздар. Жалпы сіз жаңа Азия чемпионатын бастап айтып өттіңіз, мына Моңғолия қаласында осы үстіміздегі жылы өтті Азия чемпионаты. Енді осы біздің сары құрлықтағы елдердің қазақ күресіне деген қызығушылықтарға ертең енді көзбен көріп қайттыңыз ба? Азия чемпионатында мен өзімді қазақ күресімен күрескен балуанбыз. 2015 жылы Қытай Халық Республикасында Азия чемпионатында ұлттық құрамадан 6 бала болып күресіп, 5-еуміз чемпион болып қайтқанбыз. Ал енді Моңғолияға 9 балуан апарып, соның 3-еуі ғана жеңімпаз болып чемпион болды. Бұл біздің балуандардың осалдылығы емес, бұл басқа өңірдегі, басқа елдегі азаматтардың қазақ күресін жетік меңгергені де. Деңгейінің өскені. Ол моңғолдар болсын, ол ирандықтар болсын, ол тәжіктер болсын. Тіпті қазақ күресінің тарихында тұңғыш рет жапониялық балуан Азия чемпионы атанды. Өте керемет. Бұл енді қазақ күресінің ұтқандығы деп ойлаймыз. Ал Тәжікстандағы тренерлер келіп бізге жаңағы хаттаманы сұрап жатыр. Біз елімізде бұған спорт шебері береміз дейді. Ол деген сөз Тәжікстанның министрлігінде қазақ күресі танылды деген сөз. Ирандық балуандарды өз елінде үлкен қошеметпен күтіп алған, гүлдерін беріп деген секілді сыйапатын беріп. Әлемде, Азия құрлығында жақсы қарқын алып келе жатыр жалпы.
Монголияда ұйымдастырылу бары жоға деген дейді. Монголияда... Бас жүлдеге мысалы үшін темір тұлпар тігіпті. Бас жүлдеге тіккен жоқ, оны жаңағыдай көрермендердің көз айымы деген сияқты. Бізде Қазақстан басына тігеміз ғой. Иә. Сол сияқты. Көрермендерді шақыру. Көрермендерді шақыру үшін жаңа билетпен жаңағы ұтыс ойнатқан. Сол кезде тікті, бірақ жаңағы министрлігіндегі, спорт министрлігіндегі біздің жаңағы Серік Сәпиев сияқты азаматтары, спорт басшылары, басынан аяғына дейін қасымызда болып, бүкіл ұйымдастырушылықтарда жаңағы тіпті банкеттеріне шейін жасап қасымызда жүрді. Олардың да ықылас танытқандығын білдіріп отыр былайша айтқанда. Монғолдардың өзі чемпион болды ғой енді әрине. Монғолдардың өздері чемпион болды. Мықты балуандары күресті. Олардың көп чемпион болуындағы себеп оларға жаңағыдай біздің еліміздегідей ұйымдастырушы тарапқа екі құрамнан кіргізіп мүмкіншілігін берілген болатын. Сол себептен. Енді жалпы басқа спорт түрлерінде ондай болмайды, бірақ біз белгілі бір деңгейге дейін қазақ күресімізді дамытқанға дейін біз сондай мүмкіншіліктерін беруіміз керек деп ойлаймын. Сөзіңіз аузында міне қазақ күресін дамыту дейсіз. Қазір енді қазақ күресін дамытып немесе өзінің өңірін танытуға мынау клубтар жақсы рөл атқарып отыр ғой. Осы әрине клубтардың биылдыққа 12 клуб тіркелген. Бірақ соның жетеуі ғана соңғы жарыстарда қатысты, өйткені шамалы қаржылық қиындықтар тудырған ұқсайды. Бірақ келесі жылдан бастап тағы да 2-3 өңірде клуб ашу ниеттері бар. Биылдың жылдың соңына дейін мысалы Атырау ашамыз деп отыр деген сияқты, Маңғыстау облысы ашамыз деп отыр. Ол келесі жылы 15-ке жетеді деген жоспарымыз бар. Енді клуб ол өзінің атын жаңағы бренд деп жариялап басқа да мүмкіндік алады танытуына. Клуб клубта легионерлер де алады, ол шетелден де алады, ол біздің жаңағы басқа өңірлерден де алады. Бірақ олар жағдай жасау керек. Спортшыларға жалақы төлеу керек. Оларда үш жақты келісім шартқа отырады. Оның бірі федерация, біз басқарамыз, екіншісі спортшы, үшіншісі клуб деген сияқты. Федерация сол клубтың спортшы екеуінің арасындағы байланыстырушы ретінде келісім шартқа. Қанша легионерге сіздер рұқсат беріп отырсыздар? Жалпы бүгінгі таңда біз шектеу қойып отқан жоқпыз, бірақ алдағы жоспарда 3-ге дейін ғана шектейтін жоспарымыз бар. Өйткені кейбір құрамамыз бүкіл легионермен толып кетуі мүмкін. Ол сол клуб орналасқан жергілікті мекемелердің спорт мекеме басшыларына ұнамауы мүмкін сияқты. Немесе жаңағы спорт ақсақалдарының наразылығын тудыруы мүмкін. Сол себептен келесі жылдан бастап біз шектеу қоямыз. 3 спортшы ғана легионер. Ал бір аймақтан екінші аймаққа Қазақстан ішінде рұқсатпен ауыса береді ғой. Клубтар бір-бірімен ауыса береді, а ресми жарыстарда өзінің ауданынан ол әлемдік практикада дәл осылай. Биылғы Қазақстан чемпионаты клубтар арасындағы Петропавл қаласында өтті. Қандай деңгейде өтті? Өте жоғары деңгейде өтті. Бұл тұңғыш рет өткізген болатынбыз. Ол жерде жаңағы солтүстік Қазақстандағы Қызылжар Арландары деген қазақ күрес спорт клубы ұйымдастырды. Сол кісілер жаңағыдай кубогын тікті деген сияқты. Барлық клубтар 200 мың теңге көлемінде бастапқы қатысу жарнасын төледі. Сол жарнаны өздері қайтадан бөліп алды. Қайтадан бірінші, екінші, үшінші орнаған болды, бөліп алды деген сияқты. Ол жарнаның да жыл сайын көбейтеміз деген жоспарымыз бар. Өйткені спорттық клубтың негізгі мақсаты ол ақша жасау, ақша айналымды. Коммерческий турнирлер ғой, былайша айтқанда. Өз-өздерін қаржыландыру, өз-өздерін қамтамасыз. Қанша команда келді? Ол жерде 7 команда келді бізге. Басында келесі жылы жаңа айтып отырмын, 10-15-ке шейін өсіреміз деген жоспарымыз бар. Биылдар енді клубтардың тағы бір жақсы ақша табатын мүмкіндігі ол әрине конфедерация кубогы ғой. Жақында ғана іріктеу өткіздіңіздер, қалай өтті енді осы жағынан? Іріктеу сол Қазақстан Республикасы кубогына қатысқан командаларды ғана біз іріктеуге жібердік. Өйткені бізде тек қана конфедерацияға қатысқысы келетін клубтар бар, өкінішке орай. Бір ғана жарыспен шектеліп, ақша аз тігетін жерге қатысқысы келмейтіндер. Сол себептен біз байланыстырдық екеуін бір-біріне. Бірінші этап жаңағы кубок болса, екінші этап отбор, үшінші этабы конфедерация кубогы деген сияқты. 4 команда жолдама алды. Олар Қызылжар Арландары, ол армия орталық спорт клубы, биыл жаңағы қорғаныс министрлігіне қатысты, орысша ЦСКА дейді ғой, сол клуб қатысып отыр. Ол Алматы қаласы деген сияқты. Сол клубтар келесі жылы... Және Қарағандының Заккар клубы. Қарағандының Заккар клубы. Осы желтоқсан айында 7-8 жұлдызында конфедерация клубына қатысады. Алматы қаласында өтеді. Былтыр кейбір командалардың ұсыныстары болып еді, осы кубоктың 4-ші орынға жаңағы жүлдені бөліп берсек деген. Биыл ондай бөлінбей, сол бетінде үш орынға ғана аламыз. Өйткені 4-ші команда құрып осы. Қағида 4-ші команда құрып осы кеткенде енді еңбек күресін дейсің ғой. Күресіп алсын деген сияқты. 4-ші орын деген ешқандай спорт түрінде көп бағалана бермейді ғой. Әрине.
медаль бар, ол тек қана жүлде бар дейсіз ғой. Жалпы мен осы кубок жолындағы бәсекелесіге Петропавлда отқан командалар осы жолы ұтылып қалған сияқты. Әсіресе Жамбыл облысы жеңімпаз болды. Бұл енді командалардың жақсы дайындығы ма, жоқ әлде сәл босаңсып қалғандығы ма? Жамбыл облысы Петропавл қаласында жастар құрамасына келген болатын. Жастар құрамасын біздің ересектер құрамасы басында мен сінбей өздерінше болып, бірақ бәрін ұтылып қалды. Бірақ енді жастың аты жас қой. Ересектер олар дегенмен қасқырлар. Иә, білет тәжірибесі мол дейсіз ғой. Келесі этапқа сол жастарға дайындалып келді. Ал Жамбыл облысының бір жіберіп алған несі, олар сол сатыдан қайтадан отамыз деп келді. Бірақ өтпей қалды дейсіз. Әрине, енді ол әрқашан бола бермейді ғой. Әрқашан бола бермейді, бірақ тәжірибе ересектер өздерінің күн ересек екенін көрсетті. Дәлелдеп берді. Дұрыс, өте жақсы. Енді биылғы жылдағы жоспарларыңызбен бөлісіп отырсаңыздар алдағы уақытта. Алдағы уақыттағы жоспар, ішкі жарысымыз жаңағы Қазақстан Республикасының чемпионаты, жас барыс республикалық турнир өткіземіз, және де конфедерация кубогы. Жылдың соңында биыл жоспарымызда бар, қазір күнтізбеге кіргізіп отырмыз, бала балуан деген республикалық турнир өткізсек деп отырмыз. Бұл қанша жас мөлшерінде? Бұл 14-15 жас мөлшерінде, бір ғана салмақ дәрежесінде деген сияқты. Абсолютті салмақ дәрежесі 46 кг алып отырмыз. Сол жылдың соңғы нүктесі сол жарыс болса деген ойымызда бар. Қазір демеушілерді тартып, сол уақытта жұмыс жасап отырмыз. Қай жерде өту жоспарда? Астана қаласында жекпе-жек сарайында, Нұрсұлтан қаласында жекпе-жек сарайымен келісіп отырмыз қазіргі таңда. Ол сарайдың ішіндегі жаңағы құрылымы бәрі бізге сәйкес келіп тұр. Сол себептен біз атына заты сай ғой, жекпе-жек күрес түрлеріне, иә. Сол 22 желтоқсанға белгілеп отырмыз әзірге. Нақты бекітілген жоқ, бірақ жоба ретінде. Неге 46 келі салмақ дәресін талдауыңызды? Кіші салмақтар, бала балуан деген атқы да сай болсын деп отырмыз біріншіден. Сосын бірінші жарыс болып атқаннан кейін бірақ салмақты көріп отырмыз. Бұның жылдан жылға қосып, соңғы жарыстары ол бетпе-бет, стенкіна стенкі дейді, солай өткізсек деген жоспарымыз бар. Өте дұрыс. Жалпы енді биылғы Қазақстан жас барысты қай қала қабылдайды? Жас барысты да Нұрсұлтан қаласында өткізсек деп отырмыз. Елордаға ие қазақ қараша айының 3-5 аралығында Назарбаев университетінің спорт кешенінде өткізу жоспарланып отыр. Еліміздің барлық аймағынан келеді. Еліміздің барлық аймағынан 3 жас мөлшері бойынша. Балалар, жасөспірімдер, жастар. Қыздар қосылмайды ма? Қыздар қосылып жатқан жоқ бұған. Бұған не? Әзірге сол 3 ненің өзі бізге шамалы қиындық тудырып жатыр. Келешекте қыздарды да мүмкін қосатын шығармыз. Жалпы ие. Қыздар осы біздің елімізде қай өңірде жақсы қолға алып жүр осы қыздар? Қыздар көп өңірде қыздардың қазақ күрес секциясы жоқ. Бар өңірлер ол Алматы облысы, ол Жамбыл облысы деген сияқты, ол Алматы қаласы. Қалғандардың бәрі жаңа дзюдо самбының қыздары келіп күресіп отыр қазіргі таңда. Бір уақытша келіп күресіп келеді. Бірақ алдағы жоспарда халықаралық қазақ күрес федерациясы әлем чемпионаты, Азия чемпионаттарында қыздарды қосатын болса, ол қыздардың да, қыздардың жаттықтырушыларының да жаңағы қызығушылығын оятып, жаңағы бөлімдер ашылады деген ойымызда бар. Дұрыс. Жалпы енді жаңа халықаралық қазақ күрес федерациясының жұмысына тоқталайын. Биыл олардың еншісінде әлем чемпионаты және әлем барысы болайын деп тұр ғой. Биыл тықы әлем барысы, абсолютті әлем чемпионаты өтеді. Оны негізгі ұйымдастырушы Қазақстан барысы, қазақ күресін дамыту қоры және қазақ күрес федерациясы, халықаралық федерацияда бар деген сияқты. Ол желтоқсан айының 2-сі Алматы қаласында жоспарланып отыр. Әлемнің 30 мемлекетінен шақырамыз деп отырмыз. Ал әлем чемпионаты ересектер арасында ол желтоқсан айының 15-сі, 16-сы Ақтөбе қаласында өтеді. Ол жерде бізге ресми түрде халықаралық федерацияның шақыру келді. Біздің құрамамыздың 9 балуаны соған дайындалып жатыр қазір. 9 балуан ғана күреседі. 9 балуан. Екі құрама қою деген мүмкіндік жоқ. Бізге сондай мүмкіндік беріп жатыр, бірақ бізде қазақ күресі үлкен қатты дамыған. Егер олар командалық есепте өткізетін болса келесі күні, соған біз екінші құрам қоямыз. Екінші құрам қоямыз. Жалпы екі құрам құру ол басқа өңірлерге қиянат болып кетуі мүмкін. Өйткені бүкіл орынды қазақтар алып кетсе де, өзге мемлекеттер дамуымызға кері әсерін тигізеді. Әрине. Ал енді ол жерде қанша мемлекет жоспарланып отыр? Ол жерде 30-дан астам мемлекет жоспарланып отыр. Яғни жүлде қорында болады шығар әлем чемпионаттарында? Әлем чемпионатында жүлде қорлар болады. Былтырда ресми $1000, $500, $300 деген секілді өздерінің қойып жатқан нелер бар, сыйақылары бар. Енді сіз міне осы федерацияда сіздерде енді ауыс күйіс болды, жаңа федерация басшылығы келді, осы жанды тоқтап өткен жиынның енді жаңа федерацияға қандай мақсат міндеттер қойылды? Жалпы федерациямыздың негізгі міндеті ол жарғы бойынша жыл сайын кезекті федерацияның конференциясын өткізу.
сол конференцияда біз өзіміздің мүшелерімізге жыл бойы атқарған жұмыс есебін тапсырамыз, қаржы есебін тапсырамыз, қайда жұмсадық, қандай жоспар, келесі жылғы жұмыс жоспарын бекітеміз. Биылғы конференциямыз шамалы ертерек өтті, қазан айының 5-і күні. Сол конференцияда Арман Төлегенұлы Шораев мырзаның ұсынысымен федерацияның президент лауазымына Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Әскербекұлы Абай мырза келген болатын. Ол кісінің өзінің 4 жылдық бағдарламасымен келді. Әр басшы келгенде өзінің жаңа қырмен келмесе, ол бізге қалыптасып кеткен нәрсені қарай жалғастырмай, жаңашылдық керек. Жаңашылдық керек жалпы бізге. Ол кісінің жаңашылдығы келесі жылды қазақ күресінің ғылыми, әдістемелік және медиа жылы деп жариялайық деген ұсыныс болатын. Ол бізде қазақ күресінің қазіргі жағдайы, әдістеріміздің атауы, терминдеріміздің атауы қайта қарау керек болып отыр. Алдыңғы бағдарламада бастаңдар. Тоқта, баста, бәрі жақсы, бірақ әдісіміздің атауы осы күнге дейінгі айтқан азаматтардың әдісі белден алып, кеудеден асыра лақтыру деген әдісіміз бар. Енді санап отырсаңыз, белден алып, кеудеден асыра лақтыру 5 сөзден құрады. Ол бізге оңай шығар. Жартылай жеңісіңіз тағы бар. Иә, бізге оңай шығар. Біз енді балаларымызды қалай үйретеміз? 9 жасар балаға 5 сөзден тұратын әдістің атауы. Немесе қазір енді халықаралық аренада үйретіп отырмыз, оларға қалай үйретеміз? Оларға өте қиын болады, иә. Әр қазақ күресімен айналысушы ол қазақ күресінің атауымен. Мысалға, жамбаспа, жамбасты бүкіл әлем айту керек. Мен өзім дзюдодан күрескем, дзюдода Вазариді бәрі айтады. Вазари, Коучигари, Осотогари, Учимата деп тұрады. Дәл сол сияқты бір сөз, максимум 2 сөзден тұратын әдістерін атауын қайта қарап, терминологтармен бірге бірлесіп отырып бекіту. Және де жаттықтырушыларға арналған, төрешілерге арналған, мектептік бағдарламаға арналған 100 сабақтан тұратын 45 минуттық методичка дейміз ғой. Сол құралдарды жазу келесі жылы. Ол жазумен қатар медиа жылын қосқанбыз, оның видео нұсқасын түсіру. Қазіргі таңда 5 томдық кітап болса, оның бірінші бетін ашамыз және авторы кім, мазмұны қандаймен ғана қалады. Ал видеода уже бейнеде түсінікті болады. Түсінікті болады. Ертең мектеп бағдарламасына кіру жағдайында да біз өңірімізде қанша мың мектептер бар, олардың жаттықтырушылары бәрін бірден қамтамасыз ете алмаймыз деген сияқты. Соларға қолына жаңағы әдістемелік құралмен видеоның дискісін берсек, бүгінгі сабақ, ертеңгі сабақ дегеннің бәрін көріп үйрете береді деген сияқты. Және де 4 жылдың ішінде Дәурен Әскербекұлының жасаймын деген жұмыстарының ішінде Қазақ күресі академиясын құру. Өте тамаша нәрсе. Ол Нұр-Сұлтан қаласында құру жоспарланып отыр. Ол академияның жұмысы біріншіден мектеп бағдарламасын кіргізген кезде оны әрбір жаңағы дене шынықтыру пәнінен беретін мұғалім қазақ күресін білмейді. Әрине, елімізде 10% ғана білетін шығар мүмкін. Оны өзі максималды түрде. Соның бәрін оқытатын, солардың бәрін жаңағы біліктілік арттыру курстарын, семинарлар, тренингтер өткізу мәселесін бәрін жүргізетін бізде жыл 12 ай жұмыс тоқтамай жұмыс істеп отыратын академия керек. Ол академия жоғары оқу орнының статусы болмауы мүмкін, бірақ жаңағыдай қажет болған жағдайда сол өңірлерге барып өткізетін, оларға тиісті жылжымалы куәліктерін беретін деген сияқты, сонда академия сертификаттар және де шетелдіктер келген жағдайда да оның түсіндірмесін, жатақханасы деген сияқты, оның жаттығу залы бәрі болатын үлкен бір академия құру. Бағдәулет мырза, мынау енді біздің студиямызға келгеніңізге рахметімізді білдіреміз. Енді алдағы жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Өзіңіздің бір ауыз пікірлеріңізді білдіріп өтсеңіз. Сіздерге жаңа басында да айттым, қазір де айтсам артық емес. Еңбектеріңіз жана берсін. Әрине, қазақ күресін дамыту ол тек қана федерацияның жұмысы емес, ол сіздер секілді бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің дамытудағы, жаңағы таратудағы, танытудағы жұмыстары деп білеміз. Қазіргі таңда әлеуметтік желілер болсын, теледидарлық болсын, барлығында сіздер секілді біздің әріптестеріміз таратып отыр, дамытып отыр, қолдау көрсетіп отыр деген сияқты. Ертеңгі чемпионаттарымызды үзбей түсірілім жасайды деген үміттеміз. Қазақ күресін олимпиадалық шыңына бірге жеткізейік. Айтқаныңыз келсін. Қымбатты көрермен қауым, бүгінгі Қазспорт қонағы бағдарламасының мейманы Қазақстан Республикасы Қазақ күрес федерациясының бас хатшысы Бағдәулет Сәбитов мырза болатын. Біз осымен өз бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесіде жүздескенше аман сау болыңыздар ағайын.